12 жасқа толған балаларға арналған. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илля Аллах. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Қасиетті жұма күні баршамызға мүбарак болсын. Алладан тілеген дұға тілектерімізді қабыл етсін. Дин мен дәстүр бағдарламасы. Ал бүгін студиямыздың қонағы Төлей Ишан мешітінің наиб имамы Аслан Бөлекбайұлы. Ассаламу алейкум, қош келдіңіз. Уа алейкум ассалам ва рахматуллах. Және де біз осы Төлей Ишан мешітінің ақсақалы Сейілхан қажы Кендірбайұлы. Ассаламу алейкум, ақсақал, қош келдіңіз. Ва рахматуллах ва баракат. Ал енді осы сіздермен бір күн талқылайтын тақырыбымыз бұл 40 санның қасиеті немесе баланы 40-нан шығару. Расында қарайтын болса, 40 деген санға көп тоқталып жатамыз қазақтарда. Енді 40 деген бір өзіміздікі қасиетті қылыпты ұстанып жатады. Осы жайында Аслан ұстаз бір кеңінен тоқталып айтып өтсеңіз иншалла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлемдердің Раббысы Аллаға мыңда бір шүкірлер болғай. Оның пайғамбары, адамзаттан асылы Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламға Алланың сәлемдері және салауаттар болғай. Әмин. Қасиетті жұманың берекесі баршамызға жұғысты болғай. Әмин. Бүгінгі таңда отырған тақырыбымыз бұл қазақтың салт-дәстүріне сіңіп кеткен дүние. Жалпы дәстүр деген әрбір халықтың тұрған жергілікті жеріне, тіліне, мәдениетіне байланысты қалыптасатын дүние. Жалпы баланы 40-нан шығару, немесе 40 деген санының қасиеті деп жатсыз ғой. Иә. Бұл қазақта көрініс тапқан бір салт дәстүр, әдет, ғұрып десек те болады. Мұны айтып жатады ғой, бала дүниеге келгенде анасының ішінен шығады, басқа әлемге келеді. Яғни ананың ішімен мына дүние бірдей емес. Бала шыққаннан кейін жаңа 40 күнге дейін денесі, сезім мүшелері осы әлеммен араласып кету үшін баланы 40 күн сақтайды екен. Үлкендер, әжелеріміз сол 40 күнде үстіне бір көйлек кигізіп, бір күні тұзбен шомылдырса, бірде бір күні сабынмен шомылдырады, бір күні бір шөптермен шомылдырып, жаңа денесін осы өмірге бейімдейді екен. Жалпы осы 40 күн балаға бір қауіпті күн болып есептеледі екен. Адамның көзіне көп көрсетпей, баланың денесі шымыр болсын деп жаңа тұзбен, сабынмен жуып, сосын мына құлағы, көзі мына өмірге үйреніп кеткенше сақтайды екен баланы. Сол бала 40-нан шыққаннан кейін жайлап адам қатарына қосылып, дыбыстарды естіп, көзі әр жерге түсіп бастағаннан кейін осы 40 күнді қазақ ерекше өстіп сайлап алып 40-нан шығарып жатады. Енді 40-нан шығарып жатқанда әр түрлі жасайтын жаңағындай іс шаралары бар. Оны кәкеміз бір айтып өтсе, ескінің көзін көрген үлкен кісілер ғой. Кәке, бір айтып өтсеңіз жаңа осы 40 жайында бір тоқталып өтсеңіз. Онда күн айтып өттік қой. 40-нан шығару ол енді біздің осы ата бабамыздан келе жатқан үлкен дәстүр ғой. Мұны 40-нан шығару самарға суды салып, оған тұз салып, мына бала 40-нан бұрын, енді сол 40-ы толмастан бұрын соны жаңа тұзға салып, мысалы енді ер жеткен уақытында бір құрттай ғана бір жеріңе бұрса тиіп кетсе, сол азып кетпесін, сол жақсы болып бітсін деп тұзға салып, мына қолтығының астарын, шаптарын, бәр жеріне тұзбені естіп, тұздап, езеді екен сол жеребе сумен едіп. Оны 40-нан шығарып, мына 40 күндігін десет,
Tumalastan çakırıp. Dep, ya, ittin moyna yağı, anamın avdatlarının baylap baldırağa kudurup bir netip jatıp, o ya ittiginden kalsın dep, netip de o deyim marama. İtti getpesin dep. İt köylük dep jatadı mı? Evet, it köylük. Sulu etsi kep yani. Aslında karaytın bolsun, o şerde it benli adamın kanday baylansı var? İt benliğinin baylansı mı? Ya ittik, yamandık adette istemesin. Ana tatlilerde salıp alıp soracağın baldarga kudurganda biz onu neyse var o diyeyim ben. Arım. Arım, arımga bayansınız. Arım o yönde, arım deyip neyse. Jalba kazak arımşıl halkı. Evet, arımşıl halkı. İttiği geçsin. Bir jağınan ittiğin jaksı bir kasiyeti var deyip jağınday. İt çandı bolsın deyip de aytıp jatadı o. Şılamdı bolsın. Ömürde adam bolğandan kiyin kaygı da, kuanışı da birge jüredi o. Sol kaygıga sınbay. Bolsın деген ниет менде жасайды екен. Жаңандай қазақтың салт-дәстүрлері жазылған кітаптарда солай жазатты. Бір жағынан иттігі қалсын, ит жанды болсын деп те оқығанымыз бар да. Бір жағынан жаңандай иттік мінезі болатын болса сол кетсін дегенде бағанада келеді. Ендігі осы орайда бір көпшілікті ағайын тума туысты шақырып жатады. Осының арасында бір беделі бар үлкен осы сіз сияқты ақсақалдарды шақырып Bahtasını alıp jatat. Osunday ortalarda endi bolup jürsiz özüñiz. Başka da kanday bir osu iş-şaralardı osu sol meselede sol jağdaydağı bir körinişlerdi bir bayandap aytıp berseñiz. Bayandap aytqanda anaw yaz neresi jağmur menen jer bögürüt, ota men jer bögürüt degen anın yaz neresi Kırkınan burun koyun, so azan çakırıp atın koyup, etkende yasıl gönderdim, batalar. Bata menen, so ülkün azamatça, azamat balıp yetişsin deyip, çaldar çakırıp yasal. Sonra yani özümüzden azaldan gelatkan ne koyup, so dastırımızda seyip dendi. Biz Kazak canağı atanın söz ağızında aytıp jatıp o, bata deyip. Bata degen negizi öte olu dünyü, bata öte kımbat dünyü. Бул динимизде де улы дүние болуп эсептелип, пайгамбарыбыз саса ар кашанда бата деген энди казакчасы бата, арабчасы дуга го. Дуганын жаңдай кудрети сонча жаңа айтып жатыр. Жаңбыр менен жер көгерсе, бата менен ел көгерет дейт. Биз батага катты сенген халкбыз го. Батанын кадырын билген, жас келинге таба калдырып, жас балдарга колго суу куйдурып, со жаштарга аксакалдар бата берип Бақытты болып кетсін деген ниетпен сондай дәстүрлерді шығарған біз. Енді пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям айтады ғой. Дұға мухул ибада дейді. Дұға ғибадаттың тіке аударсақ жаңа ми дейді да, негізі дейді ғой. Адамға ми қандай қажет болатын болса, егер адамның миы болмаса, адам адам болудан қалады. Сол сияқты әрбір құлшылықтан кейін дұғада сондай маңызды дейді. Ya сол үшін де сол үлкен кісілердің батасын алу біздің бір мақсатымыз болған ғой. Түсінікті. Енді арасында қарайтын болсақ, қай бір іс болмасын жаңағы айтып отқандай, ұстазымыз айтып отқандай, әр бір нәрседен кейін жаңағы қолға су құйылса да, келін мысалы сәлем салып таба қалса да, тілегін айтып батасын беріп жатады. Қандай бір жиын болмасын, сол жиынның соңын батамен аяқтап жатамыз. Енді осы үлкен ақсақалдарымыздан алып жатамыз. Осы орайда жанамды айтып бағаламыз да дүниеге келсе де батамен бастап жатамыз. Азан шақырып ат болғаннан кейін бірден ақсақалдардан бата сұрап жатамыз. Сүндетке отырған кезінде де осы. Ал енді осының сыры неде? Өзіңіз ақсақал бір тоқталып енді өмір көргенсіз, осыншама мысалы жасқа келіп отырсыз, енді осы орайда қаншама бата берген ақсақалдарды көріп келе жатсыз. Осы жайында бір кеңінен тоқталып, бір осының сырын айтып өтсеңіз. Сырын айтып өткенде біздің негізінде біздің қазақ халқымыз ля иляха илляллах мухаммеду расулуллах деп ата бабамыздан келе жатқан үлкен жүрелгі енді сол аталарымыздан көрген естіген қазір де көріп жүрміз қазір де істеп жүрген нелерді көріп жүрміз сол шалардан алып соларды енді мына қазіргі өсіп келе жатқан жастарға үлгі қылардай қылып жүрміз енді
Кебиреулер анындай мындай деп нетет, оған ай балам ондай кылма. Ашылуға жақындама, неге жақындама, жақсы болып жүрің деп, со жақсылығымызды айтамыз. Дұрыс. Алла разы болсын. Демек осы адамның өміріндегі әрбір бата өзінің рөлін алатын белгілі болды ғой. Ендігі осы бата жайында ислам діні, шариғатымыз осы не айтып жатыр? Осы жайында өзіңіз бір кеңінен тоқталып айтып берсеңіз. Енді бата жаңа айтып өткеніміздей, Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи салам біздің тәлімгеріміз, үлгі алатын ұлы тұлғамыз ғой. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа бата қылуға көп шақырған мұсылман адамды. Және батаны кім қалады? Шынайы Аллаға, ақирет күніне, жақсылық пен жамандық Алладан келетініне сенетін адам қылады. Ол да бір құлшылық. Айтады ғой Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи салам, дұға мұсылманның қаруы дейді. Мына бірде бір оқиға есіме түсіп отыр осы батаға қатысты. Бір батыр болған екен кезінде, мына қазақ дастандарында келеді, бұл батыр сауытсыз жауға шабады екен. Сауытсыз. Сөйтіп аман есен жаңа жауын жеңіп келеді екен. Бір күні жаңағы ойда жоқ жерде адамдардың көзі үйреніп қалған ғой жаңа сауытсыз жүргеніне, үстіне сауыт киіп алыпты дейді. Сосын бұның сырын сұраса, бұрын сіз сауытсыз жаңағындай жауға шауып жүрдіңіз, енді неге үстіңізге сауыт киіп алдыңыз дегенде, сауытсыз кезімде үйде анам бар еді деген екен. Анам мен жолға шыққан кезде батасын беретін еді, сол маған сауыт болатын еді. Анам енді дүниеден өтті, енді мен үстіме сауыт кидім деген екен. Соншалықты батаның құдіретін осы оқиғадан да көруге болады да. Немесе қарайтын болсақ, расында бұл ананың тілегі, ананың батасы өзіне қарсы келе жатқан оқты да қайырып тұр ғой. Осыны көретініміз. Ал ендігі осы 40 санның басқа да мысалы орындарда қолданып жатады. Осы қандай жағдайларда енді басқа кездестіріп жатасыз 40 деген санды? Осы жайында бір кеңінен тоқталып айтып өтсеңіз. Жалпы 40 саны ол қасиетті сан болып есептелетін себебі, бірінші ол пайғамбар жасы. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям 40 жасында пайғамбар болды. Басқа да пайғамбарымыздың хадистерінде, ғалымдарымыздың жаңағы кітаптарындағы сөздерінде оқып жатамыз. Адам 40 жасқа келгенше жаңағындай қол аяғын жинап, ақылын саптап, даналығы бойына бітпесе дейді, ол адам ұтылған адам дейді. Яғни 40-қа келгенше адам бір ересек, белгілі бір дәрежеге жетіп алуы керек екен. Ал одан кейінгі жас үлкен өмірге қадам, жастарға үлгі, жақсы насихат, ол сол адамға міндет болады екен де. Сол үшін де сол жағынан да 40 жастың қасиеттілігі бар ма деп ойлаймыз. Алла Тағала тек сол жасымызда берекесін берсін өмірімізге. Жастарға бір үлгі болатындай. Сол жағынан айтылуы мүмкін жаңағындай сондай ықтималдықтар бар. Демек осы 40 жастың өзі де адамға бекерден бекер келмейді. Демек осы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва өзіне 40 жасында пайғамбарлық келіп Құран түскен. Енді осының өзінен де 40 деген санды ары қарай біздің атам қазақ алып қолдана беретін болып тұр ғой. Ал енді осыған қосарыңыз болса, ақсақал өзіңіздің айтып. Қосарымыз молда көң айтып өтті ғой. Енді жаңа айтып өткендей пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям 40 жасында келген. Енді 40 жасында ана Алла Тағала әнегі соған жетістірді ғой. Ендігі үне адамдар қайтыс болып жатады, соның несінен алған ау үлгінін деймін мен. 40 деп атады. Енді сол пайғамбарымыздан пайда ол неше бір жылдан бері келе жатқанда дейді ол. Енді соны үлгі қылып әлі күнге дейін алып келе жатырмыз ғой. Әлбетте ендігі кейбір адамдарды осы кездестіріп жатамыз. Пайғамбар жасы деп 63 жасты да алып жатады.
Ендігін негізінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға 40 жасында пайғамбарлық келген. Осы пайғамбар жасы деп осыны қайсына аламыз сонда? Негізі 40 жас қой негізі. Я 63 жас деген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның дүниеден өткен жас. Я. Сол үшін де жалпы 63-ке де тоқтап жатады пайғамбар жас деп. Ол мен ойлаймын, сол адамға ескерту, 63-ке келген адамға ескерту. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 63 yaşında dünyadan ötti. Peygamberga bermegen ömirde sağan berip jatır. Sen endi esingdi jina. Eñ bolmasa maңдайыңды сәждеге тигіз. Бата беріп үйрен деген сияқты насихатта болуы мүмкін де. Я сол үшін де айтылуы мүмкін. Я оны енді Алла біледі. Демек бұл орайда жанағы 40 жас негізінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам туылған жаңа пайғамбарлық келген жасы. Ал 63 ол демек дүниеден өткен кезі. Ал ендігі осы қазақтың дәстүріндегі ендігі ісіміздегі енді осы жаңа ұстазымыз айтып өткендей қайғы мен қуаныш қатар жүреді адам баласының өмірінде. Жаңағы бірде баламыз дүниеге келіп қуанып жаңа оның жаңа 40-нан шығарып жататын болсақ тағы бір жағдайлар болып жатады. Не адам дүниеден өткеннен кейін 7-сі, одан кейін 40-ы деп арнайы артынан бағышталып садақалар беріліп жатады. Осы 40-ы деген садақа жайында өзіңіз ақсақал қазақтың дәстүрінде көргенімізден бір айтып өтсеңіз. Енді қазір көп жерде 40-ы деп неткенде көп жерде көріп жүрміз. 40'ına deyin tam salmaydı. Tam karaytmaydı. Karkınan, karkına yerden bir gün buladı bir gün günü, sonra tamın tikeytip, sol ketken marhumga sadakasını verip, lükün çaldarın batasını alıp, anağın Kur'an çıkartıp, nesil yasat. Yani sol соңғы біздің кішкентайларға да соларды үйретуіміз керек қой. Сол пайғамбарымыздың несі? 63 жастан еткені 63 жас пайғамбарымыздың қайтқаны. Ол енді соңында еске алып бір Құран шығарып жіберсек нұр үстіне нұр болар еді бізге. Дұрыс қой. Ақсақалымыздың сөзін жалғастырып кетсем, мына 40-ы деп жатады ғой. Ол да бір сол медициналық тұрғыдан қараған дүние сияқты. Айтып жатады ғой, 40 күнде адамның жаңағы еті сүйегінен ажырап жатады деп. Бірақ та жаңағы мен бір үлкен ұстаздардан естігенім бар еді. Сол мен бөліскім келіп отыр. Мынау қазақ сондай бір қылышынан қан тамған заманда ас қайырылмайтын дәрежеге жеткен екен. Ас қайырса жа діннің адамы деп жер аударып соттайтын уақыттарда тек қана жаназа оқуға және садақа жасауға рұқсат берілген екен. Жаңа орысша айтқанда поминка дейді ғой. Сол жаназа мен садақаға рұқсат бергеннен кейін ол кезде мешіт жоқ, уағыз жоқ, насихат жоқ, намаз жоқ. Бұндай хайырлы Алланы еске алатын іс-шаралар жасалмағаннан кейін адамның жүрегі қарайып діннен алшақтай бастайды екен. Сол үшін де біздің ақсақалдарымыз, Алла оларды рахметіне алсын, 3-і, 7-сі, 40-ы, 100-і деп садақаның санын көбейткен екен де. Бір жерге бас қосып, насихат айтып, жастарға үлгі болатын дүниені айтып, әртүрлі дінін мақалмен, мәтелмен, хадистерді, аяттарды жеткізіп отырған екен де. Сондайда бір, қалай айтсақ болады, бір әдіс деп айтуға да болады бұны. Деп ұстаздарымыздан естіген едік. Жаңа бас қосып Алланы еске алып аталардың сөздерін айту болған екен мақсат. Бір жағынан сол да бар деп есептейміз. Демек көпшілік болып бас қосатын жаңағы жиналып сол жерде өздерінің арасында дінін жеткізу үшін насихатын орындау үшін осы орайда ата бабамыз 40 деген санға садақаны тоқталған болып тұр ғой. Ал ендігі тағы да бір жағдайларды кездестіріп жатамыз ақсақал. Қызды 40 үйден тыю дегенде арасында кездесіп жатамыз. Осы
үлкен бір кісілерден, әжелерімізден естіліп жататын еді. Осы не нәрселерді тыю? Осы жайында бір кеңінен тоқталып өтсеңіз. Енді ол қызды 40 үйден тыю деген ол әжелден келатқан не ғой? Аха. Осы кейбір нелерді де кітапта да оқып отырасың. Соқ нашарда 40 үйден тыю деп. Со 40 үйден тыю дегені, мұны жұмыс істемесін демейміз, істесін. Оқысын, үйренсін, ілімді, білімді болсын. Оған қарсылығымыз жоқ. Со қызды 40 үйден тыю деп, сол әуелі азал ақырдан қалған нақыл ғой. Соны енді әлі күнге дейін осы немере шөберелерімізге айтып келемін, ай, айналайын, қаңғырма, үйде болыңдар. Үйренің анау мұны ұрады. Үйренсе ғой үшін жақсы ғой. Әлбетте. Қыз деген жаңағы ол арғу. Мынандай бір керемет сөз есіме түсіп отыр. Бір жерде мына ұлыларымыздан қалған сөз бар екен мынандай. Балаң жаман болса, жиғаныңның соры дейді. Келінің жаман болса, мейманыңның соры дейді. Ал қызың жаман болса, жеті атаңның соры дейді екен. Дүниеден өткен жеті атасының атына жамандық алып келеді екен де. Жаңа қыз 40 үйден тыйылмаса, абыройын сақтап, жаман жүріске салынып қойса, ата бабасының абыройын түсіреді екен. Сол үшін де қызға қатты қарап, 40 үйден тыйғандығын жазады да. Демек, бұл орайда расында қарайтын болсақ, бұл керемет айтылған сөз екен. Ұлыңның да жаңа дүние ұлың жаман болатын болса дүниенің соры. Жиғаның соры. Ал келінің жаман болатын болса қонағының соры. Ал расында қызыңды 40 үйден тыя алмайтын болсаң, қызыңды демек осы сол жеті атаң деген, демек сенің бүткіл ата-бабаның жинаған абыройын ұстанып жүрген адал жолың барлығын сорғылып тұр ғой. Ал енді осы қызды 40 үйден тыю жайында да ислам шариғатында не дейді? Оны тыйғызатын кімдер оны? Осы сөздің өзі ислам шариғатынан алынған сөз ғой. Мынау бір ғана мысалды айтып өтейік. Біздің шариғатымызда мынандай сөз бар. Егер әйел адам жаңандай жаман жүріске салынатын болса, өзімен бірге 4 ер адамды алып кетеді дейді тозаққа. Егер де бір әйел адам күнә жасайтын болса, ол әкесі, ағасы, інісі және өзінің өмірлік жолдасы дейді. Осы 4 адамды да өзімен бірге. Себебі әке оған тәрбие беруші, Алла Тағала оған аманат қылып берді. Аға ол үлгі жол көрсетуші, іні қорған, ал күйеу әкесінен кейінгі жауапты тұлға. Осындай болғандықтан кейінде жаңа әйелдің орны ол шариғатымызда да өте ұлы. Біріншіден шариғатымыз бұрынғы мәдениеттерде әйелге көрсетілмеген жаңағындай жақсылықты дәрежені көрсетті. Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа сан айтады ғой, жұмақ оны әрбір қазақ біледі, ананың табанының астында дейді. Сондықтан да ол 40 үйден тыю деген сөз шариғатымыздан алынған дүние. Әйел адамның орны өте ерекше шариғатымызда да. Демек бұл орайда жаңағы 40 үйден тыюдың өзі 40 түрлі күнәдан тыю болып тұр ғой бұл жерде. Барлық күнә нәрселердің барлығынан аулақ ұстауымыз керек. Оны ұстайтын жаңа 4 ер адам оған жауапты. Ал анасы қаншалықты рөл ойнайды осы жерде? Енді әке шеше әрқашанда шариғатымызда бірге айтылады ғой. Ата ана деп Құранда да келеді. Алла Тағала маған бірінші құлшылық қыл, одан кейін ата анаңа жақсылық жаса дейді. Алла Тағала ер адамға және әйел адамға осы өмірде белгілі бір дәрежеде жауапкершіліктерді беріп қойған. Қазақ айтады, ер адам түздің адамы, ал ана ол ошақтың қасында бала шағаға тәрбие беруші.
Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde kezdestiremiz. Ata ananın balasına beretin 3 mindeti var deydi. Birinci, azan çakırıp jaksa at koyu. At koyganda da mendi mağnalı. Şariatımızda tıyım salıngan atlar var. Yani soğan men berip, balağa jaksa esim beru. Екіншісі, білім жақсы тәрбие беру дейді. Үшіншісі, жақсы жарға жолықтыру дейді. Осы үш дүние әрбір әкешенің мойнындағы аманат екен. Алланың алдында осы үш сұрақ балаға қатысты қойылады. Сол үшін де әрбір ата-ана осы үш міндетін атқарып жүрсе, осыған баса назар аударып мән берсе, Алла берекесін береді иншалла. Түсінікті. Демек осы орайда әр бір ата ана өзінің әсіресе қыз баласына өте ұқыпты тәрбие беру керек екен. Иә, рахмет, Алла разы болсын мына ақсақалымыз және ұстазымыз, сіздер өте керемет осы 40 деген қасиетті қазақтың саны жайында кеңінен тоқталып, осы керемет уағыз насихат айттыңыздар. Алла сауаптан жазсын. Расында қарайтын болсақ, әр бір істе 40 деген санға көп деген тоқталып жатамыз. Қызды да 40-тан тыяп жатамыз, баламыз туылып атса 40-нан шығарып жатамыз. Ал енді әрбір істің де өзінде 40 деген санда келіп тоқталып жатады. Әрбір амалымызда 40 деген санға мұқият мән берейік. Әрбір Алланың тыйған, тыйған арам еткен нәрселерінен аулақ болайық. Алланың бұйырған нәрселерін иншаллах орындайық. Аллаһу тағала баршамызға екі дүниенің жарқын нәсіп етсін. Жұмадан жұмаға жүздескенше аман болайық ағайын. Аллаху акбар, Аллаху акбар.